Варикозды тамырлар тек косметикалық мәселе ғана емес. Адамды қатты әлсіретін, үнемі ыңғайсыздықты, ауырсынуды, қышуды және ісінуді тудыратын сырқаттың белгілері. Сонымен қатар оның салдарынан одан да ауыр асқынуларға, қан ұйғыштары мен жаралардың пайда болуына әкелуі мүмкін. Арнаны ауыстырмаңыздар. Бүгін біз сіздерге варикозды тамырлардан қарапайым, әрі тез, тіпті үйде қалай құтылудың тиімді 5 әдісі туралы айтып беретін боламыз. Варикозды тамырлардың себептері. Варикоздың пайда болуына бірқатар факторлар ықпал етеді. Олардың негізгілері варикозды жеткіліксіздік және тұқым қуалаушылық. Статистикаға сәйкес планета тұрғындарының 1/4 бөлігі варикозды тамырлардың бір түрінен зардап шегеді екен. Негізінен варикозды тамырлардың патологиялық өзгерістері келесі болып бөлінеді. Біріншіден ол артық салмақ. Варикозды тамырлар теріс өмір салтынан немесе кейбір аурудың салдары болуы мүмкін. Әсіресе оған артық салмағы бар және физикалық белсенділігі төмен адамдар шалдығуы мүмкін. Екіншіден шамадан тыс физикалық белсенділік, соның ішінде ауыр көтеру және аяқтың шамадан тыс жүктемесі. Көбінесе бұл ауру күн сайын аяқта тұрып өткізуге тура келетін адамдарда жиі байқалады. Үшіншіден теріс әдеттер, әсіресе темекі шегу және алкогольді тұтыну. Темекі түтініндегі химиялық заттар тамырлардың қабырғаларын зақымдайды. Нәтижесінде тамырлар тарылып, қан ағымы қиындап, варикозды тамырларға келетін тоқырау пайда болады. Төртіншіден, әйелдерде варикозды тамырлар көбінесе гормоналды сәтсіздік аясында дами бастайды. Бұл етеккір циклі, жүктілік және менопауза, немесе гормоналды препараттарды қабылдаудың жанама әсері болып табылады. Бесіншіден, варикозды тамырлардан 50 жастан кейін жиі зардап шегеді. Адам неғұрлым үлкен болса, венозды клапандар соғырлым көп тозады. Ал қалпына келтіру процестері баяулайды. Осылайша варикозды тамырлардың дамуын тудыра бастайды. Сондай-ақ варикоздың өршуі венозды клапандардың бұзылуына, жоғары қант диабетіне, созылмалы іш қату, бүйрек және жүрек қан тамырлары ауруларына әкелуі мүмкін. Варикозды емдеу әдістері. Бірінші, варикозды тамырларға арналған керемет жақпа. Кез келген ерге майды дайындаңыз. 72% үгітілген кірсабынды алыңыз. Оған жаңа сығылған алоэ және қызыл пияз шырыны, бал, сонымен қатар тағы 2 табиғи кеңестік препарат қосыңыз. Олар Вишневский бальзамы мен ихтиол жақпасы. Әр компоненттен 1 ас қасықтан алыңыз. Эмальданған ыдысқа салыңыз. Және 5 минут аралығында су ваннасында бір текті масса алғанға дейін пісіріңіз. Бірақ ешқандай жағдайда қоспаны қайнатуға болмайды. Дайын болған жақпа өткір иіске ие болады. Оны суық түрінде қолдану керек. Ауырған аяқтарға жақпаны жағып, шүберекпен немесе таңғышпен орап тастау керек. Полиэтилен қолдануға болмайды. Бұндай таңғыш бір күнге қалдырылады. Бірақ уақыт өткеннен кейін жаңа, дәл осындай таңғышты жасап отыруға жет. Жасалған жақпа аяқталғанға дейін процедураны қайталаңыз. Есіңізде болсын. Қолданар алдында аллергияға тест жүргізу керек. Білекке жақпаны жағыңыз және 1 сағат ұстаңыз. Егер тітіркену басталмаса, онда емдеуді бастай беріңіз. Екінші, лимон қосылған сарымсақ. Сарымсақ холестеринмен күресудің бірінші құралы болып табылады. Мұндай рецепт қандағы жаман холестерин деңгейін төмендетуге және варикозды тамырларды болдырмайтын атеросклеротикалық бляшкалардың санын азайтуға көмектеседі. Жасау үшін 4 лимон мен 4 бас сарымсақ қажет. Барлығын ет тартқыш арқылы айналдырып алыңыз. Алынған қоспаны 3 литрлік банкаға салып, аузына дейін жылы қайнаған су құйыңыз. Араластырыңыз, қақпақты жабыңыз және 3 күн бойы тұндырыңыз. Арасында қоспаны күнделікті араластырып отырыңыз. Сүзгеннен кейін дайын тұмбаны тоңазытқышта сақтаңыз. Дайын қоспаны күніне 3 рет, 1 немесе 2 ас қасықтан ішіп отырыңыз. Дәміне қарай аздап бал қосуға болады. Емдеу курсы 2 ай. Бірақ есіңізде болсын, мұндай тұмбалар қыжыл пайда болған кезде және зәр немесе бүйрек тас аурулары пайда болған кезде қолдануға тыйым салынады. 3-ші, аяққа хмель жағу. Хмель бұл өте жақсы дәрі және оны көптеген ауруларға қабылдауға болады. Сонымен қатар варикозды тамырларға да өте тиімді болып келеді. Ол үшін сіз құрғақ хмель шишкаларын алыңыз, 2 стакан қайнаған су құйыңыз және онда жарты сағат бойы тұндырыңыз. Содан кейін дайын сусынды тамақтанар алдында жарты сағат бұрын күніне 2 рет 1 стаканнан ішке қабылдап отырыңыз. Ал бұл өнім жылдам әсер ету үшін сіз сол қайнатпаға таңғышты, немесе дәкені сулап, оны зардап шеккен аймақтарға аяғыңызға жағуға болады. Бұл кешенді тәсілді қолдансаңыз, екінші немесе үшінші аптада жақсаруды байқайтын боласыз. Төртінші, аспирин қоспасы.
Мұны істеу үшін сізге ең көп таралған ацетил салицил қышқылының 5 таблеткасы қажет болады, яғни аспирин. Бір стакан ыстық су және стерилді емес кең таңғыш. Барлық аспирин таблеткаларын ұнтақтап, жарты стакан ыстық су құйыңыз. Таблеткалар суда толығымен еруі қажет. Таңғыш бинт орамын толығымен ерітіндіге батырыңыз. Бойына толық сіңіріп алғанша. Сәл ғана сығыңыз, спираль тәрізді қозғалыстармен ауырған аяқты орап көрпемен жауып қойыңыз. Компрессті аяққа бір сағат қалдырыңыз, сосын сүлгімен кептіріңіз. Процедураны күн сайын кешкі уақытта жасап отыру керек. Өйткені бұл кезде аяққа жүктеме аз болады. 5. Әр түрлі компресстер. Лапух жапырақтары тамыр ауруына баға жетпес көмек көрсетеді. Сізге лапух жапырағын жуып, аздап мұжу керек. Түнде ауыратын тамырларға ішкі жағымен орап, таңғышпен бекітіп тастау керек. Процедураны бір апта ішінде қайталаңыз. Сондай-ақ үлкен әсер ету үшін тамырларды Вишневский бальзамымен алдын ала майлауға болады. 2. Әдіс. Варикозды тамырларға магрица шөбі де көмектеседі. Ол үшін ауыратын тамырларға үш қабаттан шөптер орамасын жасау қажет. 1. Макрица шөбін, үстіне лапух, оның сыртынан жол желкен, немесе сынған 40 қабат жапырағын орау қажет. Мұның бәрін таңғышпен орап тастаңыз. Мұндай компресті 30 минут ұстау керек. Бір күнде кем дегенде 4 осындай компресс жасалу керек. Ал қыс мезгілінде буға пісірілген макрица шөбін орауға болады. 3. Әдіс. Рецепт өте қарапайым. Сізге тек ауыратын тамырларға жасыл түсті, піспеген қызанақ кесектерін байлау керек. Процедура кешке ұйықтар алдында жүргізіліп, түнге қалдырылады. Алайда бұл әдіс шыдамдылықты қажет етеді, өйткені ол көп уақытты алады. 4. Әдіс. Дайындау үшін 10-15 грамм прополис пен 50 грамм сары май алыңыз. Прополисті жұмсақ болғанша ұсақтаңыз, содан кейін оны сары маймен тегіс болғанша араластырыңыз. Содан кейін қоспаны отқа қойып, баяу отта 5-7 минут қайнатыңыз. Артынша салқындатыңыз және сүзіңіз. Дайын жақпаны күн сайын зардап шеккен аймақтарға сіңіп кеткенше жағып отырыңыз. Негізінен варикозды тамырларға арналған халықтық рецептер өте тиімді, және оларды қолдану кезінде аяққа жүктемені азайтса пайдасы тез болады. Өзіңізді кәдімгі су ішуге үйретуде өте маңызды, өйткені су қанды сұйылтады. Ал оның жетіспеушілігі қанның қоюлануына әкелуі мүмкін. Бұл тромбоздың пайда болуына да себеп болады. Варикозды тамырлар теріс өмір салтының салдары болып табылады. Сондықтан бұл патологияны бүкіл денеден бөлек емдеу дұрыс емес. Аяқта ұзақ тұрудан, артық салмақтан, ауыр салмақ көтеруден аулақ болу керек. Дұрыс тамақтану, ішектің жұмысын бақылау және іш қатудың пайда болуын болдырмау өте маңызды болып табылады. Түстен кейін тамырларға жеңілдік беру үшін арнайы компрессиялық іш киімді киіңіз, немесе серпімді таңғыштарды қолданыңыз. Сіздің денсаулығыңыз сіздің қолыңызда екенін ұмытпаңыз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Роликті соңына дейін көргендерге, сондай-ақ арнаға тіркелгендерге ерекше алғыс білдіреміз. Бұл бейнені достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Әрқашан ең пайдалы нәрселерден хабардар болу үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Ардақты қазақ халқым, бәріміз бір болып қазақ арнасын дамытуға сүбелі үлес қосайық. Сізбен бірге болған денсаулыққа пайдалы арнасы. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.